еліміздің 27 қаласында кәріздік тазарту ғимараты жоқ 41 шақарда мындай мұндай нысандардың алпыс пайыздан астамы тозып кеткен кейбір қалаларда 90 пайыздан асады олардың қатарында көкшетау семей қонаев арқалық бар бұл туралы бүгін үкімет отырысында айтылды президент тапсырмасымен алдағы 5 жылда кәріздік тазарту ғимараттары салынады сарағаш атырау фурт қалаларында жобаларды іске асыру басталды ал келесі жылы ақтау ленгер және шымкентте 3 нысанды салуға қаражат қаралып отыр қалған 62 қала бойынша тиісті министрлік қаржыландырудың екі тәсілін әзірлеген біріншісі халықаралық қаржы ұйымдарының қарыздарын мемлекеттік кепілдікпен тарту аталмыш тәсіл халық саны қырық бес мыңнан асатын жиырма алты ірі қалаға қолданылады екіншісі республикалық бюджеттен трансферттер бөлу бұл халық саны қырық бес мың адамнан аспайтын отыз алты шағын шаһарда жүзеге асатын болады индустрия министрлігі өңір әкімдерімен бірлесіп бірай әр бір ай мерзімде әрбір жобаны іске асыру кестесін бекітсін және олардың орындалу барысы туралы үкіметке тоқсан сайын хабарлап тұрсын жобаларды іске асыру мерзімдерін оңтайландыру жағын тағы да қарап шығу керек өңір әкімдері кәріздік тазарту құрылыстарының жобаларын уақытылы іске асыру үшін қажетті техникалық құжаттамаларды жедел әзірлеуді және бекітуді қамтамасыз етсін сондай ақ бүгін үкімет отырысында әлеуметтік кодекстің жобасы қабылданды құжат ең бірінші халықтың тұрмыс сапасын жақсартуды көздейді кодекс парламенттің қарауында болғанымен жекелеген әлеуметтік шаралар келер жылдан бастап іске асырылады бала күтімі бойынша төлемдер бір жастан бір жарым жасқа дейін ұзартылады әлеуметтік сақтандыру жүйесіне қатысатындар жұмысынан айырылған кезде төленетін төлемдер орташа айлық табыстың қырық бес пайызына дейін ұлғаяды тағы бір жаңашылдық мүгедектігі бар адамға қызмет көрсететін отбасы мүшесі жала алады отбасының цифрлық картасы жасалады ол мемлекеттік органдардың ақпарат жүйелеріндегі деректер негізінде жасақталады картаны енгізу қазақстандықтардың мемлекеттік қолдау жүйесіне қолжетімділігін қамтамасыз етуді көздейді